Мен Әйтеке би атындағы 26 жалпы білім беретін мектеп 9 Б сынып оқушысы Қасимова Рахмана, жетекшім Тұсжанова Гүлзат. Мұқағали Мақатаев, «Ертең біз жол жүреміз». Жасың бар, жігіт желең шалдарың бар. Ертең біз жол жүреміз, қамданыңдар. Жол ұзақ, биік асу, сапар алыс, жаз өтер, күз де кетер, тақалар қыс. Қамданыңдар, болашақ деген елге қандай біз сый-сияпат апарамыз? Қорқырауды, өсекшілді қатарға алма, кесірін тигізеді сапарда. Не бетімізді айтамыз болашаққа? Жат қылықты қалдырмай апарғанда, жамандық атауыны қалдырыңдар, суға батыр, отқа өрте жандырыңдар. Болашақ деп аталған өлмес өшпес жақсылықтан жаралған тағдырың бар. Қыз қырқын, жігіт желең шалдарың бар. Ертең біз жол жүреміз, қамданыңдар. Тірі жетсең, болашақ өзі айтады, қайсымнан қанша пұттық салмақ.